Кеш жарық, құрметті тәлім ТВ арнасының көрермендері, эфирде маңызды мәселе, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз өте өзекті, үйімді қалай жылытамын деп аталады. Енді бізге арнайы маман келіп отыр, Талғат Жұмабайұлы, жылу жүйесінің маманы, дәнекерлеуші. Енді қысқа бізден бұрын осы кісілер тезірек қамданатын. Қош келдіңіз, Талғат мырза. Ассалаумағалейкум. Ендіше бастайық, үйді қалай жылытамыз. Бүгінгі тақырып өте өзекті ғой. Енді мынау қаладағы отбасыларға қарағанда, қаладағы мына тұрғын үйде тұратын кісілерге қарағанда, көбіне жер үйдегі кісілерге қатысты сияқты бұл тақырыбымыз. Себебі мына жер үйде пеш орнатылады, жаңа табиғи газбен не болмаса, кәдімгі отынмен, ағашпен жағады деген сияқты, көмірмен жағады. Осы мәселеде кейбір отбасылардың жаңағы тұрмыс тіршілігінде осы қыс келе салысымен, қысқа дейін қамданбайды ғой көп адам, қыс келе салысымен бірден жаңағы пешін жағып, суды тексеріп деген сияқты, ішінде ауа бар ма жоқ па соның барлығын тексеріп, ақыр соңында бір бөлме жылыса бір бөлме жылмай жатады деген осындай проблемаларға ұрынып жатады. Осы тақырыпты жақсылап бүгін тарқатайық, көрермендердің сұрағына жауап берейік, қалай қысқа қамдану керек, үйді қалай жылы ұстау керек деген мәселе. Енді мына үйді қалай жылыту керек деген мәселе келмес бұрын, сұрақты ашпас бұрын, жер үйдегі жалпы пеш қандай талаптарға сай болу керек, осыған жауап беріңізші. Бисмилла. Енді сұрағыңыз өте орынды. Бірінші мынау көбінесе ауылдық жердегі осы нелерге сай келіп тұр осы тақырып, мен жорамал бойынша айтайын. Енді бізде көбінесе пешті қалай солай сала саламыз, қысқа қамданбаймыз. Жаңа өзіңіз айтпақшы, қыс келген кезде біз бәріміз кірісеміз. Негізі оның кіріспестен бұрын, мысалға, біз оның егер көмірмен жағылатын пеш болатын болса, оның оборотын тазалап, жарық жерлерді жауып, көбінесе біздің духовкалардың арасы, сол жерден бір от жаққан кезде бір түтіннің шығып, үй ыстанып, пеш тартпай, сондай әбіржігіміз болады. Ол бірден бір себеп жаңағы құбырдың таза болмауы, екіншіден жаңағындай қысқа дұрыс уақытысында дайындалмауымыз. Сосын көбінесе бізде жаңағы пештер талапқа сай болмай тұрады. Өйткені жылда жылда сіз дайындап отыруыңыз керек, ал біз жылда жылда дайындамаймыз. Мысалы жаңа киім киген секілді ғой, ол да сол сияқты дайындалмай отырамыз. Қалай дайындауымыз керек оны мысалы? Енді оны дайындалғанда мысалға жаңағы айттым ғой, құбырларын тазалап біріншіден, екіншіден сол жаңағы нелерін, көздерін ашуымыз керек, бітеліп қалады ғой, құбырымыз бітеліп қалады. Жаңа бізде бір аборот, үш аборот, бес аборот дегендер болады мысалға ауылдық жерлерде. Соларды тазалап дайындасақ қысқа, толық тексерістен өткізіп, егер көмір пеш болатын болса. Көмір пеш өйткені тез бітеледі, өйткені оған біз көмір жағамыз, көмірдің де сапасы кішкене бізде ауылдық жерлерде біреуге қиындау. Кейбіреулер жаңағы тек қана отын жағады, кейбіреулер жаңағындай басқа нәрселер жағады, сонымен бітеледі ерте мысалға. Солай. Ал енді жаңа табиғи газ орнатылған пештер болса ше, егер табиғи олар енді сумен жаңағы жүреді, егер табиғи пеш құбырмен газ орнатылатын болса, оның өзінің стандарттық нормалары бар. Мысалға бөлмеге қойған кезде сол бөлменің окошкасы болу керек біріншіден, екіншіден жаңағы дымоход дейміз ғой, түтін шығатын моржаның қасында тағы бір дополнительный қосымша бір тесік болу керек. Ол неге арналған? Ол өйткені анау газ жиналған кезде содан шығып ауа тазарып отыру керек. Қауіпсіздіктің алдын алу. Өйткені көп жағдайда бізде ондай нәрсе қолданбайды, жаңағы өзім өзім білемін деген секілді жасай саламыз. Сол көбінесе апаттарға алып келетін сол жағдайларда. Жақсы, керемет, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен паровойдың астын жылмайды, үсті жылайды, ол неліктен? Жақсы, түсінікті сұрағыңыз. Соны сұрайын деп едім, иә. Рахмет. Бірден түсінікті ғой енді. Иә, бірден сұрады. Кейде бізде от жаққан кезде мысалға біз су құямыз, боздығын шығармаймыз, ауасын шығармаймыз. Иә, ауасын шығармағаннан кейін ол жылу бермейді дұрыс. Өйткені ең бірінші отоплениенің жауы ол ауа ғой. Иә, ауа тұрып қалса сол жер жылымай қалады. Жылымай қалады, иә. Көп жағдайда бізде анау ауылдық жерлерде
нені трубаны қис жағы әр түрлі қып жүргізеді ғой. Бұлайша айтқан түсінік тілмен айтқан зигзаг қып жүргізеді секілді. Бір жер төмен, бір жер жоғары. Жаңда уклонмен жүргізбеген себептен сондай жағдайда көп нәрсе орын алады. Жан ауасын қалай шығару керек? Өзі паравойлардың әр қайсының тұсында ауа шығарады. Радиатор, иә, радиатордың әр қайсының тұсында ауа шығарғыш құрал болады. Бұрышында болады. Бұрышында болады. Солмен ауасын шығарып Сонын суын тексеріп отыру керек. Жаңа айтып отқаныңыз өте орынды. Жаңа уклон дедіңіз ғой, кішкене қиғаштап, қис айтып. Мысалы, көрермендеріміз білу керек та, үстіндегі мынау құбырмен су келеді және осы арқылы батареяға құйылып, астындағысымен қайта кетеді, иә? Білімше. Иә. Подача обратка деген. Иә. Көп жағдайда бізде подачасын дұрыс бермей атады, обраткасын дұрыс бермей атады мысалға. Көп жағдайда подачасын берген секілді, мысалы, пештен шыққанда ол биіктеу шығу керек. Көбісі қысқа пештен қысқартып шығарады. Мысалы, пештен ұзартып шығарса, неғұрлым ол ыстық суды қайнатқаннан кейін ол давлені жоғары қарай берілді ыстықты. Сонымен ол жақсы берілу керек та. Көп жағдайда ол төмен қысқартып бере салады, өйткені ары қарай уже давление дұрыс бармай қалады. Сосын кейбір жерлер, мысалға, уклоннан түсіп кетеді, болмаса көтеріліп кетеді. Сол секілді оған ауа жиналып қалады, ары қарай жылу барғанмен ортада жылу болмай қалады кейбір жағдайларда. Көбінесе сондай проблема ғой қазіргі. Иә. Газ құбырында да сондай. Жаңағы бізге хабарласқан көрерменіміз көріп отқан болса, жаңағы радиатордан арнайы жел шығаратын жер бар. Сол жерден желін шығарыңыз. Не болмаса, батареяларыңыздың орналасу тәртібін көріңіз. Кішкене қиғаш болу керек деген сияқты ғой. Қиғаш болу. Бізде неге айтып отырмын бұны? Бізде осы алдында үйге бір бөлмемізге батарея орнаттық. Енді бізге табиғи газбен жанатын пеш қой. Мына бөлмедегі жаңа батареяға жалғадық та, қабырғаны тесіп келесі бөлмеге қарай тарттық. Бірақ бір қызығы біз білмегенбіз ғой. Дәл сол уровеньмен, сол биіктікте соны әке бөлшіп қоя сағамыз ғой. Сөйтсек, мына батареяға қарағанда келесі бөлмедегі батарея кішкене қиғаш тұру керек екен ғой. Сөйтсе, ана су жүрмей қалады да, бөлмеміз ысымайды, неге ысымайды, неге ысымайды деп әр ойланып, бер ойланып сөйтсек, су төбесінен барады, кері қайтпайды деген да. Кейін қарасақ, астын, үстін кішкене жатқызып, кішкене уклон жасап, сөйтсек, ысып бастады енді. Енді мысалы қазір жаңағы көп адамдар үйін жылытуға әлек қой. Білмеген жағдайда хабарласып, арнайы өздеріңіз сияқты мамандарға. Сізге хабарласқан көп мысалы клиенттеріңіздің көп. Қандай сұрақпен мазалайды? Көбісі клиенттер бізге хабарласады. Жаңағы бізде паровоймыз дұрыс ысымай жатыр, су жіберіп жатыр. Жаңа газ құбыры бітеліп қалды, тазалау керек деген секілді. Енді ол кісілерге айтарым, бірінші жағы хабарласқаннан кейін, мысалға біз сияқты мамандар көбінесе барады. Кейбіреулер қолынан келетіндер бар, кейбіреу қолынан келмейтіндер бар. Өз үйренгендер бар. Өз үйренген. Көбісі сондайлар мамандарға жүгінген екен, ол сапалы болмай шығады. Мысалға дұрыс барады, ақшасын береді, істеп кетіп қалады. Ал ол қайттан жылмайды. Сосын басқаларға хабарласады деген секілді. Енді жандай сұрақтар ғой, енді тазалау керек. Ысымай қалды. Жағы бір батереямыз ысса, бір батереямыз ысымай қалды. Ол неден деп. Сонымен енді біз барамыз, қолымыздан келгенше көмегімізді береміз. Беріп, келесі қайталанбайсын деп түсіндіріп кетесіз ғой. Түсіндіріп, иә, соны жақсылап егжей-тегжейін түсіндіріп. Бізде жаңа өзіңіз айтпақшы, өздері үйренген мамандар дедіңіз ғой. Жаңағы бізде сондай кісілердің біреуіне орынып қалдық. Бір рет қана жасайтын жаңағы батареяны жылы орнататын жерді үш рет шақырдық қой сол кісіні қайта. Сондай көп сондай да? Үш рет. Бір келген жерінде қайтып үш рет келді. Жалмай жатыр ма, қазір барамын, жалмай жатыр ма, қазір барамын деп үш рет келген жағдайы бар. Мынау отынмен жағатын пеш еді ғой жаңа. Сол жерге көп жағдайда мысалы ауылды үйлерге барып қарасақ, дәл пештің тұсына, не болмаса пештің өзіне киім жайып қойып жатады. Киім жайып қояды, аяқ киім қойып қояды деген сияқты ғой енді. Осы қаншалықты дұрыс? Енді жақсы кепсін дейтін шығар, бірақ дұрыс па осы? Жоқ, енді кепсін дейтін кепсін дейді ғой енді. Бірақ ол өте не да жаңағы қауіпі көбірек та, өйткені кейбір кезде ыстық жерге қояды да, жаңағы паровойдың тұсына или себеп жаңағы пеш
көмір пештің жағатын оборотын тұсына қойып қойып жатады, көп жатады, ұмытып кетіп жатады. Жаңа аяқ киімдер еріп, үстіне жаңа уже өртенуге уже несі себебін беріп жатады да. Сол себепті қоймаған абзал негіз, бірақ бала кезімізде өзімізді пайдаландық солай әдісті. Қазір ол пайдаланбауға тырысамыз. Себеп сол өрт қауіпсіздігінің алдын алу. Пайдаланбауға тырысасыз ба, әлде мүлдем пайдаланбайсыз? Пайдаланбаймыз. Сіз айтқан себеп, қазір бәрі батарея жағы немен болды ғой. Газбен. Газбен, иә. Қазір құбырдың бәрі газбен. Енді қайсысы жақсырақ? Жер үйде тұратын кісілерге қайсысын ұсынасыз? Мысалы, газбен ба, әлде табиғи отынмен ба? Бұлай негізі келгенде отынмен жылайтын, көмірмен жылайтын ол тез жылу береді. Егер пешіңіз сапалы болатын болса, уақытылы жаңа ремонт дейміз ғой. Жөндеу жұмысынан өткізсе, стандартқа сай болса, көмір пеш жақсы. Енді оның плюс жағы да бар, минус жағы да бар. Жағы минус жағы дұрыс тазаланбай, бітеліп әбір жуатады. Сосын жағы екіншіден уақытын алып, жағы отын жарып, көмір сүру деген. Ол сол жағы ғана. Енді ауылда тұрғандар ол енді жұмыс емес деп ойлаймын, бірақ енді ал газбен жағатын болса, ол газ тіптен жеңілірек. Оған уақытыңды құртпайсың, қосып қойдың, болды. Газды. Ай сайын ақшасын төлеп қоясың. Ақшасын төлеп қойсаңыз. Көп шығып кетті ғой деп кейбір кезде қиналатындар да бар ғой. Жақсы, енді қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайық. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Жақсы, түсінікті, сұрағыңызға рахмет. Иә, әр жылы негізі өту керек. Ол маңызды. Өйткені ол сіздің бала шағаңыз үшін, өзіңіз үшін. Арнайы адамдар келіп тексереді ме? Арнайы адамдар келіп тексереді. Ол маңызды, өту керек. Кімдерге хабарласу керек ол жағдайда? Мысалы, көп адамдар білмейді. Ол жағдайда жағы өрт қауіпсіздігінің өз мамандары бар, өз арнайы жағы кеп тексеріп жылына бір рет. Тексеріс жүргізіп отыратын мамандар бар, өзінің арнайы бекітілген. Сол мамандар кеп тексереді. Жақсы, түсінікті. Енді кейбір кісілер айтады, мына газ трубасымен, жаңа құбырмен, енді газбен жанатын пеш қой. Бүкіл бөлмелерді жүргізіп шықсақ та, бүкіл бөлмелерді қойдық, отты жақтық, сонда да жылымайды. Жылу бармайды, бұл неден болуы мүмкін дейді. Бұл енді кейбіреулер, иә, ондай жағдайлар көп хабарласады бізге. Өйткені мысалға екі бөлмесі бар, үш бөлмесі барлар, олар сол бөлменің жаңағы квадратына дейді ғой. Соған сай емес радиаторлар қояды. Мысалға сол сай емес радиаторлар қойған сайын ол жылуды бермейді да. Қаншалық бергенімен ол арық толық ысталмайды. Сол себепті сосын көп жағдайда жаңағы воздуғын дұрыс шығармайды. Көп жағдайда сол квадратты дұрыс есептемейді ғой, пеште де сол үйдің квадратына толық есептеп қоймайды. Мысалы қалай болу керек ол? Мысалы квадрат метріне қалай қою керек деген сияқты. Мысалға бір радиатор ол 1.5 квадратқа есептеледі. 1:2. Негізі 1:2, біз 1.5 деп қазақпыз ғой, енді кішкене қосамыз. Бір радиатор 1.5 квадратқа. Сіз енді үйде есептейсіз, қанша бір бөлме, қанша квадрат, соған қарай уже қоясыз. Соған есептеп қоясыз. Жақсы, бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Қосайық. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің үйімнің пеші газбен жылайтын еді да. Сол газ пешім өшіп қала береді. Ол далада моржасынан деп айтқан алдында, қысқа деп моржасы. Мен моржасын ұзаттық та, қазір тағы да сөніп қала береді. Бұл бірінші сұрағым. Екінші үйімізде от жағамыз. От жаққан кезде су қайнап кете береді. Ол неліктен соған жауап беріп тұр ма? Енді сізге сұрақ қояйыншы, мұржасының төбесінде қауіпсіздік қалпақшасы бар ма? Қауіпсіздік, иә, барлығы қалпақшасы бар. Газдың кейде осындай тұста газдың давлениесі жетіспей қалатын тұсы болады да. Сол себепті газ өшіп қала береді. Екінші себеп газдың жағы редуктор дейді ғой. Газдың давлениесі жетпегендіктен де осындай жағдай. Газ пеш толық арғы жылуды берілмей қалады. Өйткені газ жетпеген екен, уже газ болмаған екен белгілі ғой, арғы жұмыс істемейді. Сосын отказ беретін пештері сол себепті. Ол газды қалай тексерту керек онда? Енді ол қыстың күні қазір бәрі газ қолданып отқаннан кейін газ кішкене давлениесі азаяды. Жаздың күнгі де емес, қыста шамалы. Ол да екінші сұрағы жаңағы.
su kaynak kete beret deydi. Ol su kaynak kete beret, endi ol bu kişi jağa sırak koygan kişinin ikinci jağa jer tamda oçağamız dedi o ya? Iya. Oçağamız. Oçağamız dedi. Енді ол су қайнап кете беретіні белгілі ғой. Ішінде судың аздығы. Көмір жағады ғой енді. Көп болса да бірақ қайнап кете береді. Иә, сосын анау расчетный бачоктан түсетін трубаның диаметрінің несі, қысқалығы и аздығы. Енді кейбіреу тым жіңішке болып қалуы мүмкін. Су жеткіліксіз барады сонда. Су жеткіліксіз барады. Яғни соған да қатты мән беру керек. Оған да қатты мән беру. Сулардың жүріп отыратыны. Енді жаңа ауа қалып кетеді дедік қой. Енді мысалы біз өзіміз ауаны былай шығарамыз да. Қай радиаторда қайсысында ауа қалып кеткен енді кей жағдайда білмей жатасың ғой. Үстінен жаңағы бачокқа құятын жері бар, суды құятын, сол тұратын. Және астыңғы этажында суды қайта шығаратын жері бар да. Жаңағы суды үстінен құймай, керісінше астынан толық суды шығарып тастаймыз кәдімгі шлангымен. Және дәл сол шлангымен қайта суды жоғары қарай итереміз. Осылай дұрыс па әлде төбесінен құйған дұрыс па? Енді газ пештерде, жалпы газ, газ пештерде өзі арнайы сол пештің тұсында кішкене кнопка болады, оны соны басса сол арқылы су кетеді. Кейбіреулер жаңа ондай кнопканы пайдаланбаған себепті жаңа сливать ететін, су сливать ететін қосымша содан су сливать, су құйып атады көп жағдайда. Ол да енді ол кезде өзі пештен де газ шығаратын жерлер бар. И радиаторлардан да жаңағы ауа шығаратын жерлер бар. Соларды әр радиатор ұстап көргенде өзі белгілі қай жерде, қай жер жылы, қай жер салқын. Жылымай тұрған. Иә, жылымай тұрған содан білесіз. Енді радиатор демекші осы жерде қараңызшы, кейбір кісілер қазіргі жаңадан шығып жатқан радиаторларды орнатады үйіне, мына пластик трубалармен. Ал кейбірі баяғы жаңағы советский дейміз ғой. Кәдімгі таза темір чугын радиаторды қойып жатады. Осы екеуін қайсысы дұрыс негізі? Жалпы газға алюминий дұрыс. Газға алюминий, яғни жаңасы. Жаңасы дұрыс. Е, ол оған соған соның технологиясына сай болып жасалып шыққан. Ал енді ол көп жағдайда бізде газ пешті көтер алмай жатады. Өйткені не көмір жағатын пешті көтер алмай жатады. Өйткені көмір жағатын пештің ол сіз оған мөлшерлеп салып отырмайсыз, бір шелекті аударасыз. Оны қалай жанатынын білмейсіз. Анауның өзінің регулировкасы бар газ пешінің. Сол мысалы 60-қа болса 60-қа, 40-қа болса 40-қа қойып қоясыз. Сол температураны ғана сізге беріп отырады. Бірақ бұл жылуды меніңше көп сақтай алмайды, өз бойында. Көп сақтай алмайды. Енді бұрынғы әлбетте сапалы бұрынғы радиаторлар ол газ пешке жаңа темірді қойса да болады ғой. Темірді қойса да болады, аха. Оны да қойса да болады. Ол да жақсы. Ол енді бірақ жылуды шамалы алюминийге қарағанда кішкене жылуды көбірек ұстайды. Иә. Біраз уақыт жылу болып тұрады. Біраз уақыт жылу болып тұрады. Енді бізге мына WhatsApp желісіне көрермендеріміз өздерінің сауалдарын жолдап жатыр. Сізге оқып берейін. Сәлеметсіздер ме? Батарейка ыстық болып тұрса да ауасын тексеру маңызды ма? Бізде батарей бірде жылы, бірде ыстық болып тұрады. Бізде газовой отопление дейді Алматы қаласынан. Енді ол айтып тұр ғой, өзі ыстық болатын соның ауасын шығару маңызды емес. Ол ыстық болмайды, ол ыстық бермейді, егер ауа тұрсатын болса. Ауа тұрса жылымайды. Иә, жылымайды ол. Ол бірден түсінікті болады ғой, ауа. Түсінікті болады, иә. Егер ыстық болатын болса, ол әлбетте ол белгілі. Ауа жоқ екен онда. Тағы келесі сұрақ, бізде екі қабатты үйдің екі қабатында да ыстық сулы суды қуалайтын насос болған абзал ма дейді. Екі этажында да емес, енді бір этажында сол өзінің астыңғы бөлімінде, пештің жанында қойса болды. Соған пештің жалпы негізі газовый пештің өзінде насос болады. Ал егер кейбіреулер оған арғы күші жетпейді деп қосымша қосады. Біріншіден. Анау қосымша магнитпен жабысатын насос қой? Қосымша магнитпен жабысатын емес, кәдімгі насостар. Кәдімгі орнатылатын. Орнатылатын, қосымша ол. Мен мынандай насостарды көрдім да, жаңа токқа тығып қосылғаннан кейін өзінің басында кішкене магниті болады. Соны мынау темір трубаға жапсырып қойса өзі датчик. Датчик, иә, ондай да болады. Ол да болады. Иә, қазіргі насостар көп саны 1-ге, 2-ге, 3-ке қойылатын насостар ғой көбінесе. Қарапайым қалта көтеретін. Арзандау, иә. Енді олар шамалы қымбаттау насос, көбісінің қалтасы көтерер ме? Сол себепті оны қоя бермейді. Ал енді көп жағдайда біз мынау барахолкаға барып өзіңіз еланға барып сондай бір арзан. Оның өз бір 10 мың теңгенің көлемінде тұрады ол насос. Иә. Көбісінің енді қалтасына
ауырлык келтирмейт, сону коёт. Жаңагы датчик дұрыс қой. Негизи, иә, датчик дұрыс. Ол да болот. Ол да болот. Енді тағы бір көрерменіміз жазған екен. Отопление қалай жасаған дұрыс дейді? Бір труба ма, әлде екі трубамен жасалғаны ма? Негизи бізде бұрын байқайсыз ба, ауылдық жерлерде көбісі Ленинградский стиль дейді. Оны енді ауылдық адамдар көп біледі, оны жер тамда тұрғандар көп біледі. Ленинградский стиль дегеніміз ол бір трубамен, уклонмен жібереді. Оған насостың қажеті жоқ. Свет өшіп қалған кезде ол өзімен өзі самотек дейді, өзінің ағынымен өзі жұмыс істей береді. Бір трубамен барады подача, обраткасы қайтадан айналып обраткасы келеді. Бір трубамен. Ал енді қазір ше? Қазір де көбісі солына пайдаланады көбісі. Бірақ енді қазір насостың барлығы насосқа сенген екен көбісі уже басқалай жасай береді. Қазір жаңа бір тұрғызылған үйлерге кіріп қарасаңыз екі трубалы болып жатады. Екі трубалы болып жатады. Аха. Иә. Енді әркімге қалай ыңғайлы солай жасайды. Кім білгенін жасайды ғой енді. Әр маман өзін білген. Қосады. Енді неге көрермендердің сұрағын оқып жатырмын? Біз енді тікелей эфир болғаннан кейін осы көрермендердің сұрағына жауап беру ғой басты мақсатымыз. Осы көрерменмен байланысу, сауалдарына жауап беру деген сияқты. Келесі сұрақ бізде 12 этажды көп қабатты үйде тұрамыз дейді. Отопление нашар, сантехник білмей келтіре алмай жатыр дейді. Осы инженерді біздің домға шақыртуға бола ма? Астана қаласынан дейді. Ақшасын төлейміз дейді тұрғындар жиналып. Біз өзіміз осы сізді сұрап жатыр ғой. Біз өзі осы Алматы қаласында да үлгере алмай жатамыз кейде көп жағдайда. Өзіміз заказ енді қыса басып болғаннан кейін көбісі осы қыста ғой. Өзіміз тақалған уақытта хабарласамыз. Сол жағдайда көбінесе өзіміз сияқты мамандарға беріп атамыз үлгере алмай жатқан жұмыстарымыз. Өзіміз жақсы енді Астана қаласынан да бір табылар инженерлер. Мамандар көп қой жақта. Мамандар да көп, иә. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тағы да бір қосайық эфирге. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Техника безопасность ауылдық базар көрет жолындана 1000 теңгенің жинайды осы орақты қанжақтыратын. Түсінбедім сұрағын. Жақсы түсінікті. Жаңа қауіпсіздік орындарының тексеруіне байланысты 1000 теңгеден жинаймыз ғой дейді барлығымыз. Сол рас па дейді? Олар тегін тексере ме, әлде кәдімгі ақылы түрде шақыра ма? Оның жалпы негізі үкіметтің өзін тағайындаған жаңағы пожарниктер бар ғой. Солар келіп өздері әр тұрғын үйге тағайындалады. Кесімше кейбіреулер ол үлгере алмай қатқан себептен басқа біреулерге біз сияқты мамандарға болмаса қосымша мамандарға ақшасын төлеп енді әркім жағдайына қарап шақырады. Егер оны күтем десе кезегі алыстау болады. Сол себепті кезегін жақындату үшін сондай мамандарға хабарласып ертерек келіп ертерек қарап берген қалайды. Сондықтан осы мәселені тексергеніңіз дұрыс, анық қанығын біліп расымен жаңағы басқа мамандарды шақыру үшін ақы жинап жатыр ма, әлде болмаса өз қалтасына кетіп жатыр ма деген сияқты ғой. Анығын ала біледі. Әрі қарай үйге қандай пеш қойған дұрыс? Настенный ма дейді, не болмаса напольный ма дейді. Жалпы негізі әр нәрсе айтылған кезде өзі ақшаға келіп тіреледі ғой өзі. Көбісі қалтасы көтермеген екен жаңағы жерге қоятын пешті алады. Ақшаның бетіне қарамай қоятын болса ше? Ақшаның бетіне қарамай қоятын болса ол әлбетте сапалысын, қымбатын, жақсырағын настенный қояды ғой. Настенный оның қосымша су жылытқышы бар құралы. Ал жердегі қоятын пештің оның қосымша жылытатын бойлер дейміз ғой, ондай жоқ. Ал настеннийдің бойлері бар. Онымен душқа да қолдансаңыз болады, ол сіз үздіксіз сізге үлгеріп отырады. Қосымша бойлерді қолданбайсыз. Екеуінің бар айырмашылығы осыда ғой? Иә, бірақ жылуды екеуі де бірдей береді. Жағы газды жағуда екеуі бірдей. Бірдей, бір басқа жағынан. Тек қана су жылытқышы ғана бар. Су жылытқышы, сосын сапалысы ғой. Кішкене енді сапалырақ, сол настенний ғой. Жақсы, енді бізге қаскелеңнен бір кісі жазып жатыр екен. Ассалаумағалейкум. Батареяның ішіне судың орнына май құюға бола ма дейді. Соны айтып жібересіздер ма? Рахмет. Бұл қалай? Түсінбедім. Судың орнына май құюға бола ма? Машина қоят антифриз деген сияқты ғой. Иә, системада. Ондай қоюға болады, әлбетте, бірақ енді ол қатпас үшін. Қатпас үшін. Ол да жақсырақ. Иә, антифриз негізі жалпы таттандырмайды ғой. Сол себепті қойғанда абзал. Осы тұста бір сұрап өтейінші, жаңағы темір батареялар бар ғой. Солардың ішінде су
судың қалуы мысалы, иә, жазын күндерде мысалы қолданбаймыз ғой. Сол кезде судың үнемі ішінде қалуы бұл зиян кер әсерін бермейін батареяге. Әлде бір таттанудан сақтай ма? Өз-өзін жеуден. Өз-өзін жеуден сақтағанда былай да жейді ғой бәрі. Бәрібір жейді. Бәрібір жейді. Ол өткен ол темір, темірге су тиген екен белгілі дат шығады. Сол секілді. Онда біз өз үйренген маманға жүгінген екенбіз тағы да. Әрі қарай жалғастырайын. Бір квартираның өзінде батарея бір бөлмеде жылы, бір бөлмеде суық, неліктен айтсаңыз дейді. Жақ, сол мәселе ғой, бізде кейгенде уклонның жаңағы бірінен кейін бірі төмен, бірі жоғары. Болмаса жаңағы повороттар көп болу, жаңағы бұрыштар. Сол себепті көбісі сол жерге жиналады да ауаның бәрі, ары қарай жылуды бермейді. Бәрі кеп сол ауаға кеп тіреледі ғой. Или судың аздығы да сол суды жылтпайды, батареяны жылмайды. Арасында суды тексеріп тұру керек қой, арасында әлбетте расчетный бачокқа қарап суын тексеріп, сол жер нормасы болады өзіне. Сол нормасынан түсірмей сақтап отса, қалып тұрады. Енді осы орайда жаңағы батареялардың орнатылу тәртібін айтып беріңізші. Үстіңгісі суды айдап алып келеді, астыңғысы қайтады деген сияқты. Және оларды қалай қойған дұрыс? Мысалы, бір бөлмедегі жаңағы биіктік пен келесі бөлмедегі бірдей болған дұрыс па, әлде одан сәл төменірек, болмаса жоғарырақ болған дұрыс па? Енді батарейканы орнатқан кезде бір жағы бірінші батарея биікте тұрса, содан кішкене ғана уклон болса болды ғой орнатылғанда. Сол кезде ол жақсы жылайды. Бізде көп жағдайда бәрін бір уровеньге қойған себепті ол жылмайды. Оған насосқа жүгінуімізге тура келеді, насостың көмегімен. А кейде светуші қойған жағдайда ол тарсылдап жаңағындай жылымай, бір батарея жылыса, бір батарея жылымай, солай әбір жұбататын дейміз болады. Енді осы қысқа қамданғалы жатқан көрермендеріміз өте көп екен. Мына WhatsApp-қа келіп түсіп жатқан сұрақтардың көбі соның көрінісі деп ойлаймын. Өте көп сауал. Соның басым көпшілігі жаңағы бір бөлме жылыса, бір бөлме жылымайды деген мәселе ғой. Ассалаумағалейкум, үйдегі систем ол водяной дейді. Паровой деген үлкен заводтарда болады ғой дейді. Оған не дейсіз? Түсінбедім сұрағанды. Үйдегі систем ол водяной, паровой деген үлкен заводтарда болады дейді. Жақсы, сұрағыңызды түсінікті етіп қайта жіберсеңіз, үйдің отоплениесі бачугы қайнап кете береді. Алдында жауап бердік. Бір батарея қанша метр квадратқа жетеді? Неге дұрыс жылымайды дейді? Бағана айттық, енді тағы қайталап өтейік. Бір радиатордың жаңағы бір батареясы, енді анау бір секциясы, ол 1-2 квадратқа. Біз енді 1.5 деп айтамыз. 1.5 квадратқа ол жетеді. Енді сіз бөлмеңіз мысалға 16 квадрат болатын болса, сол 16 квадратқа радиаторда 13 түгін, немесе 8 түгін қоясыз. Ассалаумағалейкум, бір бөлме мешіт жылымай жатыр. Қанша радиатор қойсақ та салқын бола береді дейді. Шымкент қаласының Омар есімді жігіт жазып жатыр. Жаңағы сол бізде соңғы бөлме болмаса, ортаңғы бөлме жылымай қалатын себепті. Біз наған көп мән бермейміз, мысалға трубаның диаметріне де байланысты ол. Не құрам ол диаметрі азайған сайын, ол жылуды көп бере бермейді. Не құрам диаметр үлкен болған сайын, ол жылуды жақсы береді. Соғырлым суда молырақ келіп, молырақ уже арғай барып жылытып тұрады. Воздуғын ауасын шығарғанға да ыңғайлы. Жаңағы сұрақ қой, енді судың орнына май құйсақ бола ма деген сияқты мәселе. Одан кейін антифризбен суды араластырып бірге құйсақ бола ма дейді. Бұған не дейсіз? Қалай? Антифризбен суды араластырып құйса. Негіз ол жаңа машинаға құйылады ғой антифриз. Негізі көбісі жаңағы қат қалмас үшін мақсатында ғана ғой. Иә. Ол енді болады әлбетте. Бірақ құймаған абзал ғой. Құймаған енді антифриз құйса ол жақсы. Негізі теплополға антифриз құйса жақсы да. Теплополға баратын, егер теплопол бар үйлер болатын болса антифриз құйған жақсы. Өйткені ода су не алмайды ғой. Төгіле бермейді көбінесе. Төгілмейді, сол қалып тұрады. Ол қатпас үшін ғана. Негізі су да жақсы. Ол үйдің ішінде болса да қатып қалу әбден мүмкін бе қыста? Енді жылу дұрыс болмаса, өйткені көбісі жаңағы үй стенасы жұқа болады, потологы жаңағындай жұқа болады.
Сол себепті көбінесе терезелердің түбіндегі шелдер сол дұрыс жабылмайды. Сол үшін де көп жылуды сақтай алмайды да. Сол себептерді кейде қонаққа кетіп қалады. Сон жаңа ошақ атындар кейде уақытылы кеп отты жаға алмай қалады. Жаңа газ қосатындар кейбіреулер қосып кетуге қорқады да, өшіріп кетеді сол жағдайларда. Енді бір күн, екі күн қыдырып кететіндер бар жол жүріп. Тапсыратын ешкім болмаған екен. Сол себепті де қатып қалды. Енді мынау еден жылытқыштың құбырларының арасында кейде су азайып кетуі мүмкін. Кейде ауаға қалып кетуі де мүмкін ғой. Осы мәселелерді реттеуге бола ма негізі? Реттеуге болады. Ауасын қалай шығару керек? Ауасын сол ауасын сол теплый полдың ауасын сол бір-біртін деп шығарады. Өзі подача мен обраткіні, сол подача мен обраткінің ауасын сол подачаны беру отырып бір-бір неден не алады ғой. Ол жерде өзі может 5 жаңа құбырлардың түйіскен жерінде ғой. Түйіскен жерінде, иә. Аппарат. Иә, 5 точка шығу мүмкін. Төбесінен обратка 5 точка, подача 5 точка шығу мүмкін. Соның әрқайсысын сол шатастырып алмай, өзінің ретімен, рет-ретімен шығарса, ол тезірек болады және де жақсырақ жылайтын болады. Жақсы түсінікті. Бумен жылытуға бола ма? Сосын жаңа тағы да алып қалсып кетерім, жаңа теплый полда көбінесе ұзындығын көбейтіп жібереді. Ол да маңызды. Ненің ұзындығын? Теплый пол жүргізген кезде стандарт бойынша 60, 65, 70, 75 қана. Метр жүргізген кезде. Көбісі 100, 200, 150 жүргізеді, ол ысымай жатады. Ол да маңызды. Өте күш жетпей ме қалай? Күш жетпей қалады да. Шылуды. Ал неғұрлым қысқа болса, стандартқа сай 70, 65 метр, 75 метр, 75 метрден бері қарай болатын болса, ол жақсы жылытады. Және жылыпты жақсы береді. Керем, осы мына еден жылытқыштың адам өміріне зияны бар ма жалпы? Жалпы... Кей жағдайда есіп жатам, таңғы соның үстіне жатсаң, мысалы енді жылы еден деп жатасың ғой, сол уақытта ішкі ағзаға өте зиян дейді. Өзіңде жүрегің өкпең қысылып, өзіңде жатамай кетесің. Оның негізі көп жағдайда оларды жаңағы тама ас бөлмеге, душ орналған бөлмеге, кіреберіске, сондай жерлерге, көбісі коридорларға жаңағыдай. Жатын бөлме керек емес. Жатын бөлмеге керек емес жалпы. Жақсы түсінікті. Иә, ояққа қойын еш жалпы. Қазір интернеттен көрсетіп жатқан обогреватель туралы не айтасыздар дейді да. Енді бұл тоқ арқылы істейтін жылытқыш қой. Дөңгелек болып келген жылытқыш тоққа соғып қоятын. Сол үйді қаншалықты жылытады, жылу болмағанда қолданса бола ма, денсаулыққа зиян келтірмей ме дейді. Иә, жақсы, керемет сұрақ. Расымен де мынау кейбір бөлмелерге енді жаңағы радиатор орнатылмайды ғой. Сол уақытта осы тоқ арқылы істейтін жылытқышты қойып қояды көп адамдар. Жаңағы бетімен үрлеп тұрады, болмаса спираль арқылы қызып тұратын. Осы қаншалықты зиян? Енді бұл жердегі ана спиральмен өте ол зияндау көп негізі. Ауаны қорғап жүреді, миыңды шамалы кептіріп жүреді деген секілді. Бұрынғы алдында су қоятын едік қой біз, сол спиральдың алдына адамға зияны аздау болсын деп. Ол көп жағдайда ол қолданбайды. Кейбір жағдайларда ұмыт кетеді мысалға. Кейбір жаңағы ыдыстар алдында тұрып қалуы мүмкін, болмаса бір материалдар алдында тұрып қалуы мүмкін, жаңағы тряпка деген секілді, киім кешек деген секілді, болмаса кішкентай бала бір нәрсені тастап жіберуі мүмкін. Ол уже қауіптірек та, от жаңағы пажа от шығуына қауіптірек та. Сол үшін оны жалпы қолданбаған абзал. Тіпті өзің күйіп қалуың да мүмкін. Иә, тіпті ол ондай жағдайларда болды. Енді жақсы, жылытуға қойып қоятын бір бөлек, бөлмені жылытуға қойып қою ол бір бөлек. Енді соның түбінде жатып, жанында жатып ұйықтайтын адамдар да бар ғой. Ол енді зияндығы жаңағы айтып өттік қой, жаңағы миды кептіретіні. Иә, енді кислородтың азайтыны ғой, оттегіне азайды. Сәлеметсіз бе? Батарея жылы болса да үй мұздай салқын дейді. Қызылорда қаласынан екен. Енді ол кісі может потологы жаңағы не шығар, тамның төбесі жұқа шығар, стенасы жұқа шығар. Сол себепті де көп жаңағыда айтып өттік қой, терезелерінің шелдері дұрыс жабылмаған болуы мүмкін, жылуды көп ұстай алмауы мүмкін да. Сол оған да мән беру керек. Кейбіреулер бар енді бізге көп хабарласатын негізі сондай кісілер негізі. Жаңа үйім жылмай жатыр, осындай үйіме жаңағы 150 квадратқа мен 200-250-лік 300-лік жаңағы квадратқа пеш алдым. Батареям ыстық, бірақ үй тез суып кете береді деген секілді көп сұрақтар келеді. Өйткені ол сол жаңағы стенаның жұқалығы, потолоктың жұқалығы,
жагы терезелердин шелдеринин арасы дүрш алмагандыктан айтыр бир жылуда жылуда я дүрш сактай алмай. Сактай алмай. Жаксы бизге хабарлашкан көрүнмөнүбүз бар тагы да. Эфирге кылсак. Тыңдап турмаңыз. Кандай сурагыңыз бар? А, мен сурагым Шымкенттен анды таңаттым. Керемет. Сурагым анау үйдө жер менде. Он настенный пештор. Он анау батарейкаларды бар, эки футбол да бар да, эки футболдун баарын коссом жолмай калат, эки футбол. Ана менин насосум күч жетпей атма, сонун дополнительный насос коюм керекпин ба? Сосун мен азыр баарын өчүп коем да, тек гана кереберистен ванна, туалет, сол кухняда эки футбол иштеп да жакшы койду. Анаар башкы футболдун баарын коссом жолмай калат. Жакшы, бир сурак коеюнчу сизге. Пешиңиз канча квадрат метрге арналган? Бир 230 квадрат деп берди го маган. Үйүңүз канча квадрат? Үйүңүзчү бөлмөлөрүңүз. Үйүм 11'de 10 кой. Негизи көбүнчө жана подачага биз кабыргада орнотулган. Ия, кабыргада орнотулган пеш энди бул кыз айтып отур го жана сол үйгө жеткиликти артыгы менен коюлган деп. Бирок батареям ысмайт. Теплофон да ысмайт деди го дейми. Энди мындай жагдайда көбүнчө теплофон менен батареяны бирден кошуп койгон жагдайда көбүнесе теплофонго кетип калатын жагдайлар болот. Одо аба кап коёт. Сосын мына жака и мына жака жага суудун давлениеси жетпей калат да. Көп жагдайда сондой болот. Негизи экөөнүн бирөөн биринчи жылтып алып, кезек менен жылткан ол солдор сурак, ия, ол өткөнү. Оган та дополнительный насос коюган абзал. Шине. Тагы бир керемет сурак келип түштү. Пештин жагы суу куятын бачөгө үйдө болгон дурус па, алде төбөдө сыртта болгон дурус па дейт? Төбөдө сыртта болгон дурус го, эткен суу төгүлөт. Суу куюгада ыңгайлуу. Суу куюлат го. Ия, суу ыңгайлуу. Жаксы. Ассалаумагалейкум дейди. Шымкент каласынан Максат эсимдүү азамат жазып отур экен. Жалпы жылы эден адамга зыян ба дейди. Жаңа жооп берип өттүк. Ары карай. Ағамызға Алла разы болсын дейді. Амин. Өте дұрыс айтып жатыр. Отопление точкасын қаншаға жасайды екен дейді. Бұл енді жеке мәселе шығар. Жеке мәселе. Кейбір әр клиенттің өзінің жағдайына қарайсың. Бізде біз нақты қатып қалған баға жоқ. Қатып қалған баға жоқ. Кейде болады. Өте төменгі бағада жасап береміз. Кейде болады. Жағдайына қарап. Жағдайына қарап. Көңіліне қарап. Енді біз орысырайды, заряжать етпейміз деген секілді. Жақсы, керемет. Бірақ жұмыстың сапалығына қарап, негізі әр нәрсе өзі сапалы нәрсе болса қымбатырақ жүреді. Арзан дүние болатын болса ол белгілі. Сол себептен сапаларға жасауға тырысамыз. Өйткені ол кісіге екінші рет ол бір проблеманы қайта-қайта қозғай берген болмайды оған. Мысалы батареямын жасап бер деп сізден кейін басқа кісіге жүгінген ол. Иә, ол кісінің қалтасына да қиын болады және өзіңізге де қиын болады. Бір жұмысқа екі жұмыс қылмай, соны артық шығын ғой деймін. Артық шығамыз, шығармай соны бітіріп қойдым. Енді сіз сізге арнайы келіп түсіп жатқан сұрақтар өте көп қой, жаңа айтып жатырмын. Эфирден тыс өзіңіз талай отбасылардың үйіне жылу сыйласаңыз, дәл қазір осы эфир алдында көрермендеріміздің сұрағына жауап беріп, ішіне бір жылу сыйлап отырса адамның өзіне. Сондықтан осында көрермендеріміз өзінің ризашылығын білдіріп жатыр. Келесі сұрақты оқиын. Мен өзімнің дайындап келген сұрағымды әлі оқып үлгерген жоқпын, сізге қойып үлгерген жоқпын. Мұнда көрермендеріміздің сұрағын оқып бітіре алмай жатырмын. Ассалаумағалейкум, отопление неге қайнап кете береді? Насос қосылып тұрады дейді. Енді жаңа бағанағындай ғой, сол расчетный бачоктың өте жақын орналасқандығы және де ол диаметр кішкене аздау болғандығы жаңағы трубасына. Кейбір кезде бітеліп қалады. Мысалға. Сол жақсы. Түсінікті, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Рұқсат болса оқысайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Мен Жамбыл облысынан хабарласып тұрмын. Бәрекелді. Қандай сұрағыңыз бар? Мына үйде квадрат өлшеледі ме? Үйде мына үйде отопление су өлшеледі ме? Ана квадратқа шығарып жатыр ғой мысалы. Қайталап жіберсеңіз сұрағыңызды. 200 квадраттық пеште ішіне 100 литр су кетеді.
Сонда қанша квадрат болды ана кеш? Тағы да бір хабарласқан көрерменімізді қосайық. Артынша. Ассалаумалейкум. Ва алейкум ассалам. Қандай сұрағыңыз бар? Айта беріңіз. Мен жаңа үйде деген Ленинградке барам деп отырмын. Иә, иә, иә. Ке барам деді. Аха. Сол бір батарым қызбай үйде. Аха. Сол жерде су айналмайды. Болдығын бәрін шығардым. Болдығын бәрін шығардым, бірақ айналмайсың. Жақсы түсінікті. Рахмет. Соңғы батарем деді ме? Иә, бұл неден болуы мүмкін? Воздуғын бәрін шығардық, ауасын шығардық, суын тазаладық, құйдық. Енді мынандай жағдай ғой, біз мысалға төрт бұрыш қабырға болғаннан кейін оны жаңағы ленинградский стильмен жүргіземіз. Бірақ анау поворотары көп болатын болса, ол да ауаны ұсайды, ары қарай жылу бермейді. Себебі сол, бірден бір себебі сол. Жақсы түсінікті. Енді бізде отопление дыбыс шығарады, тықылдайды дейді. Бұл воздухтан болуы мүмкін бе? Тараз қаласынан. Отопление, енді ол көмір жағатын пеш болатын болса, көмір жағатын пеште негізі дауыс шығып тұрады кейде. Бірақ ондай қатты шықпайды. Енді ол енді расчетный бачок қайнаған секілді жаңағыдай. Қайнаған кезде дауыс шығармаса, ал басқа уақыттарда ол дауыс шығармау мүмкін емес. Енді бір кісі жазып жатыр Алматы қаласынан осы. Дәл осы сұрақпен байланысты настенный газ, яғни қабырғаға газ пеш қойғанбыз дейді кореялық. Бірақ соның батареялары үнемі тырсылдай береді. Неліктен дейді? Батареяда мүлдем ауа жоқ. Тырсылдай беретін енді кореялық пеш дейді. Қазір ол пештердің жалпы кейбір сапалысы бар, сапалысы да бар, және сапасы төменінде бар ғой енді. Оны қандай пеш қойғанын біз енді Аллаху алам, біз біле алмаймыз. Бірақ енді ол настенный пеште ондай дауыс шығар, қазір енді жаңа сапалыда ондай дауыс шықпайды. Мүмкін ол диаметр азайғаннан ба, жаңа судың жетіспеушілігінен болған шығар. Көп жағдайда судың уровенін тексермейді ғой. Ол қызылға көтеріліп кетеді жаңағыдай. Или воздух жағы настенный пештің өзінің ішінде воздух шығаратыны бар. Соған воздухтың аздығы болады кейде. Кейде ол неден тыс көбейіп кетеді. Сол себептерлері де болады. Соған да қарау керек. Енді бұндай жағдайда мамандарға жүгінген абзал да. Өйткені өзің білем деп істесең, көп шығынға батуы мүмкін да. Ал мамандарға не қылса, жүгінсең, кішкене шығын да азаяды, проблемасы да шешіледі. Керемет түсінікті. Енді бізге тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар. Тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қандай сұрағыңыз бар? Айта беріңіз. Мен жаңағы турбаны отопление жүргізген уақытта 18 турбамен полный жіберген жақпын ба? Или бара бара астқы жағын жіңішкелетіп 20-25 турбаға өткізген дұрыс па? Соны білейін деп едім ғой. Сіз егер турбан жаңадан отопление жаңадан басып алсаңыз, әлбетте үлкен жаңағы 32-лікпен жүргізгеніңіз абзал. Тек ана батареяға жақындайтын жерін ғана 25-лікпен, болмаса 26-лықпен жалғағаныңыз. Сол жақсырақ. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Керемет. Өйткені ол жуан болған сайын жылуды да жақсы береді. Давление де жақсы болады. Мысалы өзі үйде белгілі ғой, мысалға су краннан аққан кезде мысалға ол диаметр жақсы аз болса, ол қысылып шығады. Ал анау диаметр көп болса, ол емін еркін көбірек шығады. Көбірек айналуда оңай. Айналуда оңай. Циркуляция жүруде оңай. Жаңағы воздухты шығарған кезде де ол бірден бір пайдасы бар. Енді кейбір жағы тіпті 13-тік 15-тік пластик турбалармен жүргізіп жатады ғой. Енді ол әлбетте оның жылуы да көп сақталмайды. Және ол да бір жылу береді деп айта алмаймын. Өйткені ол басқа мамандарға жүгініп оның бәрі ауыстыртады. Азайған себепті. Жақсы, меніңше үлкенірегін қойған дұрыс дейсіз. Ассалаумағалейкум, мен енді паровой құрып жатқан едім. Күн жылғанда суды төгіп тастаймыз ба, әлде тұра бере ма дейді? Ол енді төгіп тастаса да болады. Тұра берсе де болады. Жалпы, иә. Тұра берсе қандай зиян бар? Ол пластикте болатын болса, ол ешқандай бір зияндығы жоқ. Иә, пластикке келер зиян жоқ. Алюминге зиян жоқ. Алюминге де зиян жоқ. Ал енді темір болса? Темір болса, оны төгіп салғанда таттанып кетуі мүмкін ба? Соны төгіп салса, кішкене таттанудан да кішкене сақталады. Ал енді іші бос тұрса, ол жаңа кеуіп, құрғап, өзімен өзі бір шіріп сөйе бастамай ма? Желініп деген сияқты. Ол енді көбінесе шірейтін жағдай ол көп пайдаланбағандықтан болады ғой енді. Енді әрі қарай оқиық.
Biz осы жылы сапок пеш қойғанбыз дейді. Иә. Оборот жоқ үйде, үй жылымайды, сыр сасыйды үйдің іші дейді. Терезелер терлейді. Теплый пол тоже жай ғана жылайды дейді. Осы мәселені қалай шешсек болады? Үйдің ішіне күндіз түні от жақсақта тез суып кетеді. Жағы бірден бір себеп жағы диаметр аздықтан. Ол сосын жағы жүргізген адам қалай жүргізді ол да маңызды. Көп поворот бола берген сен ол жылудың бәрін ұстай береді. Көп диаметр азай беріңіз, ол да жағы жауап берді қалдым да. Ол да ұстайды да кішкене жылуды. Чугунный паровойға пластикті жалғауға бола ма дейді жартысын Түркістан қаласынан. Чугунныйға енді жалғауға болады әлбетте. Негізі болады, оның зияны жоқ қой. Зияны. Енді мынау жаңағы паровойдың батареяның жанындағы темірне пластиктен келетін, темірге бұралып пластикке шығатын муфтылар болады ғой. Солар арқылы шығаруға болады. Оның ешқандай кедергісі жоқ, зияны ешқандай кедергісі, зияны жоқ. Енді әрқайсысының басына кранын қойып, ауасын шығаратын дұрыс ап қойса. Енді дәл осы мамандық көп жағдайда чугунныйға жаңа пластикті қойып атпайды. Енді көбісі неліктен? Енді ол біріншіден жаңағы әрқайсы өзі зерттейтін адамдар болады ғой кейбір кезде. Осыны зерттеп көрейші дейтін мысалы. Сондай адамдар ғана қоймаса, содан хабары бар адамдар ғана қоймаса, ал хабары жоқ адамдар ол көбінесе алюминийді қояды, пластикке пластик. Ал темірге ол чугунныйды қояды көп жағдайда. Бірақ енді мүлдем аз жаңағы чугунге пластикті қоятындар мүлдем аз. Өйткені қорқатын шығар, еріп кетеді деп мен білмегендіктен ғой енді. Енді өзіңіздің бір жеке мәселеңізге, жеке басыңызға қатысты бір сұрақ қояйыншы. Көрермендерімізге де қызық шығар. Бұл дәл осы мамандықтың қаншалықты маңызды және керек екенін енді түсініп жатырды адамдар. Енді мына қысқа дейін көп мән бермейтін шығар. Қыс келіп мына күн суыта бастаған кезде дәл осы маман иелерін іздеп кетеді. Осы бір білімді өзіңіз қайдан оқыдыңыз, қайдан үйрендіңіз? Жалпы бұл мамандықты қайдан оқыған дұрыс деген сияқты ғой. Бұл мамандықты негізі біз өзіміз бірінші мен негізі дәнекерлеуші болып жұмыс істеймін негізі жалпы өзім сол дәнекерлеуші болғаннан кейін сол газға да трубаға да қатысты болғаннан кейін ол өзің үшін үйренесің тәжірибемен келеді аха тәжірибемен келеді және ізденумен келеді енді әртүрлі жағдаймен әртүрлі клиенттер әртүрлі жағдаймен звондайды соның проблемасын шешіп беру керек сол үшін өзің ізденесің да енді бұған кейбіреулер немқұрайлы қарауы мүмкін бірақ әркім өзінің ісін жақсы көріп істесе содан бір нәтиже шығады енді махаббат қоя білу керек қой әр нәрсенің өзін сонау төле би ауданы ленгір қаласынан тағы бір көрерменіміз жазып отқан екен енді қысқа жауап беруге тырысайық біздің ыстық су болмай жатыр дейді су ағады ыстық суды қосса дейді ыстық суды мен сұрағымды дұрыс түсінбедім жақсы сұрағы түсініксіз енді бір көрерменіміз сізге сәттілік тілеп жатыр алла разы болсын сәлеметсіз бе өте керемет сұхбат менің әкем де інім де осы салада жұмыс істейді керемет өте керекті мамандық жұмыстары өте жауапкершілікті жұмыс істейді сәттілік тілеймін дейді сізге енді бізге көп сұрақ қайталанып келіп жатыр құрметті көрермендер осында жіберген сауалдарыңыздың көбісіне жауап бере алмай қалсақ сөз басында демек айтып қойдық бұл эфирдің қайталауын ертең таңертең сағат 11:00-де дәл осы Тәлім ТВ арнасынан көре аласыздар және де бұл YouTube бейнепорталына да шығатынын ұмытпаңыздар енді біздің эфиріміздің аяқталуына міне аз ғана уақыт қалды сөз соңында бір қорытындылайықшы қысқаша жауап қайырсаңыз жалпы көрермендерімізге мына қысқа қамданар алдында қандай дайындық жасау керек не істеу керек нені ескеру керек осы бір мәселені айтып өтсеңіз көп жағдайда біз мысалы қыс келмей жатып біз сол үйдің жылуына мән берсек екен от жағатындар көмір жағатын пешке мән берсе екен ол өйткені өзінің бала шағаның қауіпсіздігі өзінің амандығы көп жағдайда жаңағы угардан қайтыс болып жатқандар көп болады өйткені ол жаңағы құбырдың біріншіден тазаланбауы жарылуы дұрыс жаңағы жұмыстың жүрмеуі қалай ремонт жасалмағандықтан енді соған көп мән берсе дейміз сондай нәрселер азаятын еді екіншіден мынау на стене на полный қоятын кісілер соны бір сапалы қоятын бір маманға жүгініп солардың көмегімен қойса дейміз енді олар әлбетте бір қымбат алмайды әркімнің
sizin özünüzün sülüskenizge, özünüzün keliskenizge baylanıstı. Sol nersege bir mən berse de oylayım. Etkin köbüsü bizge bir kısta kalan kese zvandaydı. Jaqsı, rahmet Talgat Mirza. Bizge arnayı uaqtıñız osını künün suğında bölüp, altın uaqtıñız bölüp kelip otkanıñızga ülken alğıs bildiremiz. Körörmenlerimizde özlerinin biraz savallarına cevap aldı deyip oylaymın. Bu alda uaqtı endi jumısıñızga tek qana sättilik tileymiz. Құрметті көрермендер, қазақта бір керемет сөз бар ғой, қыстың қамын жазды ойла деген. Сол себепті мына бармағымыз мұрынға тақалғанда, әйтеуір қыс жақындағанда күн суытып кеткенде бас салып жүгірмей, осы арнай мамандарымыз іздемей, мейлінше күн суымай, ертерек ізденіп, қамданып, үйдің жылуына, жылы болуына барлығына мән берейік. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі эфирде кездескенше дейміз, аман сау болыңыздар.